Бұл автоматтандырылған станцияда атмосфералық ауа қабатының сапасы бақыланат, ауадағы ластаушы заттектердің мөлшері анықталады. Қалада Қазгидрометке қарасты осындай 6 бекет жұмыс жасап тұр. Осы жыл басталғалы бекетте ауа қабаты ластануының жоғары деңгейі тіркелмеген. Тек 8-ші маусымда ауадан шекті рұқсат етілген концентрациядан 1,6-тан аспайтын күкірт сутек және 2 шекті рұқсат етілген концентрация шамасында күкірт диоксид анықталған. Соңғы 3 жылдың динамикасын алып қарайтын болсақ, 2016 жылы ауа қабатының жоғары деңгейде ластануының 302 жағдайы тіркелген. Былтыр күкіртсутектің жоғары мөлшері 144 рет байқалды. Ал осы жылдың басынан ауаны ластаудың өрескел белгілері анықталмады. Біз тек ластаушы заттек 10 шекті рұқсат етілген концентрациядан асқанда ғана ауа қабатының жоғары ластануы деп есептейміз. Шанхайлықтар жағымсыз иістің зардабын бұрыннан тартып келеді, ал қазір қаланың сасымайтын бөлігі жоқ. Вы можете конкретно сказать, запах откуда вообще идет? Откуда я могу? Шанхай тұрғындары таза ауамен тыныстауды ұмытқанбыз. Подъезімізге дейін кейде сасып кетеді. Өзім үй басқарушысымын. Мүмкін иіс жертөледен келіп жатқан шығар деп, жертөледе тексеріп көрдік. Жертөледе иіс жоқ. Ал кәріз құдықтар орналасқан маңында жағымсыз иіс қара топыраққа сіңіп кеткен. Комиссия иіс қайдан шығып жатыр деп халықтың өзінен сұрайды. Оны қарапайым тұрғын қайдан білсін? 30 жыл бойы бізде мына кәріз тазартатын комплекс жұмыс жасап атқаннан кейін оның қалдықтары болады. Қалдықтар шлам алаңы деп аталады. Ол шлам алаңы 33 гектарда көлемінде сонда орналасқан қалдықтар бар. Бұл әрине қалдықтар болғасын оның жағымыз істері бар. Біз оны лаборатория зерттеу жұмысын жасап, соның құрамында көп күкіртсутегі және азот аммонийный құрамдары бар. Және де оны өзіңіз білесіз, 15 жыл бұрын көне мәс комбинатының алаңдарында спирт заводтың қалдықтары сонда орналасқан. Ол да екінші көзі. Және де мына соңғы жылдары экономика даму болғаннан кейін көп мекемелер ашылып, солардың жаңағы ағынды сулары, өндіріс ағынды сулары тазартпай біздің мына канализация жүйесіне тап болады. Ақбұлақ акционерлік қоғамы болса, иіс біздің желілерімізден шығып жатқан жоқ деп бас шайқайды. Кәріз суын тазалау нысанында ылғалды барьер жұмыс жасап тұр. Ылғалды барьер жағымсыз иісті төмендететін технология. Екі жыл бойы Ақбұлақ акционерлік қоғамымен мамандармен бірлесіп, қазіргі мына өндіріс мекемелерінің өзінің құралдар тазарту құралдары болуы тиісті. 300-ден астам мекемелер жұмыс жасайды екен, ағынды өздерінің суларын тастап атқан сол бәрі қазір есепте. Ол мына апта сайын бізге есеп Ақбұлақ акционерлік қоғамы беріп, қай мекеменің қандай құрамында, қандай жаңа жоғары мөлшерінде құрамдары бар, бізге есебін беріп, біз бірге анализ жасап, қазір жұмыс осындай бағытқа айналып тұр. Біз сол мекемелерді тоқтату бастадық. Бүгінге дейін осындай 7 мекеменің жұмысы тоқтатылған, сондай-ақ Қазан қаласының мамандарымен бірлескен жұмыстар қолға алынған. Ол жақтан біздегі жағымсыз иіспен күресетін катализатор химиялық заттегі жеткізіледі. Айман Болатқызы, Мирлан Аманжолов, Тәулік.